Ассалаумағалейкум, қадірлі Қазспорт телеарнасының көрермендері, Жамбатудан ұйымдастырылған халықаралық алтын жебе турнирінің екінші күндік трансляциясын дәл қазір бастаймыз. Дәл қазір менің жанымда қадірлі телекөрермен ұлттық және ат спорт түрлері орталығының директоры Нұрсұлтан Құдайбергенұлы мырза тұр. Қалыңыз қалай? Жалпы осы жарыс барысын айтайықшы. Кеше бір күнді көрермендеріміз көріп бітті. Бүгін қандай стильдермен, қандай жарыспен ерекшеленеді бүгін? Енді Қайырхан бауырым, өзіңіз көріп отырсыз, кешеден бері қарай жарыс өте тартыс деңгейде болып жатыр. Мәдениет және спорт министрлігі ұлттық спорт түрлері қауымдастығымен тікелей ұйымдастыруымен өтіп отқан шараға, енді өзіңіз білесіз, 11 мемлекеттің 25-ке тарта мықты деген спортшылар жиналып отыр. Осы жерде бізде нақты айта кетуіміз керек. Бұл жерде енді бүгін қазақ стилі бойынша енді жарыстың бағдарламасы көрерменге түсінікті болу үшін азиялық стиль, түркі стилі бойынша және қазақ стилі үш бағытқа бөлінеді. Бұл үш бағытқа бөлінудің өзінің ерекшеліктері бар, өздеріңіз көрдіңіздер, бәрінде төрт нысана, бірақ әрқайсының қашықтығы, ұзақтығы басқаша. Ал енді қазақ стиліне тоқталатын болсақ, бұл жерде енді өздеріңіз білесіздер, бұл кезіндегі жамбату. Жамбату, бұл енді өзіңіз білесіз, қола, күміс, алтын жамбы, әрқайсына тезгеніне байланысты ұпай сандары есептелінеді. Жалпы жарыстың қорытындысы бойынша, осы үш кезең бойынша қорытындыланып, ең жоғарғы ұпай жинаған спортшыға бас жүлде сыйға берілетін болады. Біздің құрамадағы біраз жігіттер сол сіздің орталықта тәлім алып жатқан жастар құрамасының мүшелері. Иә, жасыратын жоқ, расымен де өзіңіз білесіз, бүгінде біз мақтанышпен, ерекше қуанышпен айта аламыз. Мәдениет және спорт министрлігі ұлттық және ат спорт түрлері орталығында бір қуанышты жағдай, біздің баспа осы аға жаттықтырушы Елдос Бадаш бүгінде осы спортшыларды кезең-кезеңімен дайындап жатқан жағдайы бар. Сосын содан кейін енді Алматыда өздеріңіз көріп жатсыз, Сәрсенбай Құлбаев ағамыздың да ерекше еңбегін біз атап өтуіміз керек. Жаттықтырушы ретінде жақсы барлығын жүйеге қойып келіп жатқан жағдай бар. Мынау бір ғана мысал, Абзал деген азамат, өзіңіз көріп жатсыз, А тобында өнер көрсетіп жатқан. Жамбыл облысының Берік ауданында бастапқыда көкпардан бастаған, бірақ енді осы бұл спорттың, жамбату спортын біздің ханымызға, қазақ баласына өте жақын екендігі білінеді. Көкпар тартып жүрген балаларымыз өзі садақ атуға өте шебер екендігін білесіздер. Жалпы енді садақ ату деген спорт түрі бұл олимпиадалық бағдарламаның ішінде енгізілген спорт екенін сізбен біз жақсы білеміз. Спорт сүйер қауымның барлығы біледі, бірақ біздің жерімізде өтетін бұл садақ тарту жарысы дәстүрлі. Яғни жамбату, аттың үстінде садақ тарту деген сияқты нысананы басқаша көздеу. Осы бір дүниені, амандық болса, 2021 жылы этноспорттың бүкіл әлемдік ойындарында да паш етеміз деген ойымыз бар. Осыған байланысты енді дәл осы дәстүрлі садақ ату стилін әлемге жаю үшін қандай шаралар, қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр қазір? Сұрағыңыз өте орынды. Бағана сөз басында айтып кеттім, мен қалың жанкүйерлердің атынан ризашылығымызды білдіріп жатырмыз. Мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы, ұлттық спорт түрлері қауымдастығының құрметті президенті Қайрат Сатыбалдыұлы, Бекболат Қанайұлы қауымдастығының президенті, осы кісілердің тікелей тапсырмасымен бір жүйелі түрде жоспар құрылып жатқандығымыз мақтанышпен айта кетуіміз керек. Енді өзіңіз білесіз, мысалы мына дзюдо күресі олимпиадалық спорт түрінің бағдарламасына енген спорт түрі. Бірақ енді осы дзюдоға кейбір жастарымыз бірден бармай жатады, кейбір қазақ күресінен самбодан бастайды, басқа бастайды. Бұл енді халық арасында кең тараған қазақ күресінде болашақта үлкен сондай бір биік сатыға шығару үшін қазір көптеген жұмыстар атқарылып жатыр федерация тарапынан. Енді қазақ күрес федерациясы, енді Арман Төлегенұлы ағамыздың бастамасымен сол сияқты мына дәстүрлі дәстүрлі садақ ату спорт түрін дамытудағы басты мақсат, мына енді алтын жебені көріп отырсыз, садақ атудың түрлі бағыттағы бағдарламаларын көріп отырсыздар. Бұның ар жағындағы жатқан мақсат олимпиадалық бағдарламаға кірген садақ атудан жарыстың осы бағдарламасы біздің спортшылардың шығуы. Сол себепті ар жақтағы түпкі мақсат осындай саттан көрінуге күш салу және садақ атудың нақты бағдарламасын сай жұмыс жасау. Жақсы түсінікті, Нұрсұлтан мырза, сұхбатыңызға рахмет. Ал қадірлі телекөрермендер, біз жамбы атудан алтын жебе атты халықаралық турнирдің екінші күндік көрсетілімдерін ары қарай өздеріңіздің назарларыңызға ұсынамыз. Сондықтан Қазспорт телеарнасы қосылып тұрсын дейміз. Қадірлі телекөрермен, жарыстың алғашқы күні біз Азия стилі мен түрік стилі бойынша жеңімпаздарды анықтаған едік. Енді қазақ стиліне ақырындап ауыса бастаймыз. Сонымен алтын жебе халықаралық турнирінің қатысушыларының тізімі сіздердің назарларыңызда. Бас аяғы 25 спортшы. Бұл 25 спортшы 11 елден жиналған спортшылар екенін айта кеткеніміз жөн. Ең соңын осы Елдос Бадаш, Бәлия Қамалова, Нұрсұлтан Күлбаев сынды
спортшылар түйіндеп тұр. Бүгін біз қазақ стилі бойынша жарысты назарларыңызға ұсынамыз. Бұған дейін түрік стилі мен Азия стилінде жалпы спортшылар үш нысананы екінші кезеңінде төрт нысананы көздеп екі кезеңге бөліп, әр кезеңде екі мүмкіндіктен атып шыққан болса, бұл қазақ стилінде жігіттер мен қыздар тек бір кезеңде өнер көрсетеді. Және бір кезеңнің ерекшелігі сол, әрбір спортшыға берілетін мүмкіндіктің саны үшеу. Сол үш мүмкіндікте баршасы алтыннан алқа тағынып қалуға тырысады. Және де ең ұпай саны көп болатын да осы қазақ стилі. Өйткені бұл жерде қазір өздеріңіз көресіздер, қола, күміс және алтын жамбық қойылған. Мінекей қазір жарысты бастаған Павел Поляков қола жамбыны атты, күміс жамбыны атты, мінекей енді алтын жамбыны көздейді. Бірақ өкінішке қарай үшеуіне де ешқандай ұпай болған жоқ. Және 16.38 секундта жарыс жолын шауып өтті. Осы егер қола жамбыға тигізетін болса, тигізіп қана қоймай дардатын болса оғын, онда Павел Поляковтың ұпай саны 5 болатын. Егер күміске тигізетін болса оны 10 ұпай беріледі, алтынға тисе 15 ұпай берілетін естеріңізге сала кетейік. Сондықтан ұпай санын көбірек алуға дәл осы қазақ стилінде әрбір қатысушыға мүмкіндік бар. Бұған дейінгі жинаған ұпайларын тек қана осы бір стилде одан да асырып кетуге жағдай жасалған. Ал бүгінгі трансляцияны өздеріңізбен алдағы 2 сағат бойы тамашалайтын комментаторларыңыз мені дегендей Қайырхан Мәулен. Сонымен Михай Кузьми Румыния былтырғы жылы осы Джамбатудан ерекше сабақ алып кеткен жігіт болатын, биылғы жылы соған арнай дайындықпен келген екен. Қола жамбыны көздеді, әттеген ай сол тимей қалды, екі оқты артып үлгерді. Мінекей күміс жамбыны тура көздегенін көрдіңіздер. Алтынға да тигізген сыңайлы. Сонымен дәл қазір біз бұл Михай Кузьмидің ұпай сандарын көреміз. Ең кемі 25 ұпай болуға тиісті қазір. Михай Кузьми алтынға тигізгенін біз көзімізбен көрмесек те жанкүйерлердің дауысынан сездік. Иә, алтынға да күміске де тигізген екен. 14.197 ұпай уақытта шауып өткен. Оған тағы да бір ұпай қосылады деген сөз. 26.3 ұпай дегеншілеп отыр Михай Кузьми. Енді Михай Кузьмиге дәл осы бір аралықта осы топтың ішінен бұл жігіттің жинаған ұпайына жете қалатын спортшы болады дегенді айту жалпы болжам қиын осы спортшылардың арасында. Өйткені алтынға да күміске де тигізген осы Михай Кузьми болды. Өткен жылда дәл осы жамбыда алтын бен күмісті екі рет көздеп, соның нәтижесінде алтыннан алқа тағынып кеткен болады. Міне қазір Талғат Омарбаев Қазақстан Республикасының намысын қорғап жүрген мерген Қарағанды облысынан келіп отыр. Бұл жерде Талғат Омарбаевқа ешқандай да ұпай саны берілмейді, нөл ұпай тіркеледі, өйткені ешқандай жамбыға тигізе алған жоқ. Десек те алда екі мүмкіндігі бар, сондықтан барын сынап, бағын сынап көруге толықтай болады. 16.16 секундта шауы өткен екен. Негізі басқа сындарда егерде ешқандай да ұпай санын алмай, бірақ уақыттан тез өтетін болса, мысалы 12 секундта өтсе, 16 секундқа дейінгі аралықтағы 4 секунд уақыты бұған 4 ұпай болып жазылушы еді барлық спортшыларға. Ал бұл жерде ешқандай жамбыға тимегеннен кейін ешқандай да уақыттың бұл жерде маңызы жоқ. Бастысы уақыт. Егер жамбының біреуіне тиіп, одан кейін уақыт көрсеткішінен тағы да алатын болса, онда ұпай санын қосып береді. Оның дәлелі сол Михай Кузьмидікі 10-ға тигізді, 15-ке тигізді, күміс пен алтынға, сөйтіп 25 ұпайды бөлек алды. Және бір ұпай сол уақыттан ұтып алғанын өздеріңізде жақсы біліп отырсыздар. Сонымен тағы да Михай Кузьмидің кезінде атқан шағында біраз айғайлап делебеміз қосып еттік. Қазір қалған жігіттер шығып көңілді төмен түсіріп жатқан жағдайы жоқ емес. Пак Бьомнам тура 16 секундта 15.195 жарыс жолын шауып өтті, бірақ қолаға да күміске де алтынға да тіпті оғы жанап та
барған жоқ. Бұл Пак Бьомнам өзінің бейіл осы жарысты бірінші рет естіп, бірінші рет қатысып жатқан айтқан болатын біз сұхбаттасқан кезде. Енді алдағы жылы ерекше дайындықпен келетінде жеткізді. Сондықтан осы алтын күміс қола жамбығы алғаш рет оқ атып жатқан кезі екен. Енді Аяз Явуздың өнерін тамашылаймыз. Явуз Аяз түркиялық азамат. Бұл жігіттің де ұпай саны өте тамаша. Түрк стилі бойынша жүлделі орынға ие болған жігіт. Сонымен уақыты алынды. Алғашқа қола жамбыға тигізгенін көрдіңіздер. Күміс жамын жанап өтті. Алтынның маңайына жуған жоқ. Небәрі 12,193 секундта жарыс жолын шауып өткен екен. Қола жамбыға тигізді, яғни 5 ұпай қолаға тигізсе, сонымен тағы да 3,7 ұпай қосылып береді. Сөйтіп 8,7 ұпаймен бұл Явузыңыз бірінші мүмкіндігін аяқтап отыр. Қазақ стилінде. Нәтижесінде 8,7 ұпай. Басысы жоқтан дұрыс қадірлеген. Енді Рамиша Дидарова дәл қазір жарыс жолына шығады. Дидарова Рамиша А тобын түйіндейтін спортшы. Алматы қаласының өкілі Рамиша Дидарова. Қазақстан чемпионатында жүлделі орындардан соңғы жылы көрініп жүрген батыр қызымыз. Міне, Рамиша Дидарова алғашқы жебесін қолға алды. Тамаша! Мінекей қола жамбыға тигізген сәті. Күмісті де дәл осылай көздеу керек еді, бірақ айдала қашқанын көрдік. Ауаны қарпып алтынға кеткен жебесі де қала қойды. Қыздар алтынға құмар болушы еді. Қоладан жасылған қолымен қола жамбыға тигізді. Рамиша Дидарова енді 5 ұпай дейлені. Тура 16 секунд өтті. Яғни бұл Рамишаның алғашқы мүмкіндігінде 5 ұпай ғана жазылды деген сөз. Міне, қолаға қалай тигізгенін көрдіңіздер. Рамиша Дидарова. Жоқтан бар, өте тамаша. Жоқтан тәуір. Енді дәл осы А тобы өзінің екінші мүмкіндігіне кезек алды. Осы алты спортшы екінші мүмкіндікті бітіргеннен кейін үшінші мүмкіндікте өз бақтарын тағы да сынап көрмек кетірсін. Әзірге көш бастап келе жатқан Михай Кузьми 26,3 ұпаймен. Павел Поляков Ресей өкілі ат үстінде нысана көздеуден әлем чемпионатының жүлдегері. Мінекей қазір қоланың да күмістің де жанынан оғыс ұсып шыға келгенін көрдік. Алтын жамбының да тура астына келді. Кезінде қадірлі телегөрмен біздің қазақтың мерген батырлары дәл осындай алтын жамбыны көздеген кезде ол кезде өздерің жақсы білесіздер. Кәдімгі бөжейдің асы, Өскенбайдың асы, Сағынайдың асы деген сынды үлкен тойларда байбатшалар осындай алтыннан жасалған үлкен жамбыларды сонау үлкен керегеге керіп іліп қоятын болған. Сонда мергендер соны көздей тигізгені алады. Сонда қызықты қарасаңызшы, сол алтынды бір жерін сырып алмас үшін сол алтынның өзін көздемей біздің мерген қазақтың батырлары кезінде қара мерген, сұр мерген деген атақтар содан қалған ба? Жібін көздейді екен. Алтын жамбыны іліп қойған жіпті көздейді де сол жіпті үзіп алтынды түсіріп алған десе. Бұл бізге бүгінгі таңда миф боп, аңыз боп жетіп отырғанмен кешегі біздің бабаларымыздың көз көрген күнделікті шаруасы, тірлігі сол. Біз бүгін соны спортқа айналдырдық. Өркениеттің жеткені осы болды. Міне Михай Кузьми жаңа ғана мергендігімен көзге түсіп 25 ұпай дейін шығып кеткен еді. Бұл жерде алтынға да жақындаған сәтін көріп отырмыз, бірақ күмістің де қоланың да алтынның да атқан оғы маңайына жуыған жоқ.
Атқан оғын маздата алмады Михай Кузьмин. Десекте өкінетін іштеңе жоқ Михай Кузьминге. 26.3 ұпайдан шілеп отыр. 26.3 ұпай дегенді бірінші кезеңде алатын спортшы кемде кем қадырды. Бүкіл үш кезеңнің қорытындысында алса да соған рахмет деуі. Дегенмен бұл жерде Немоти Кристоф Арпат деген бар, Айкөз Ералқанымыз бар өзіміздің, қалай берді Айтпек Сарыбайымыз бар, сол жігіттердің енді өнерін тамашалаймыз. Солар біраз өнерін жақсы көрсетуге тырысу керек. Талғат Омарбаев, Азия стилінде, түрк стилінде де біраз бағжан баған еді бұл кісінің. Енді қазақ стилінде қалай болады екен? Бірінші мүмкіндігін мүлтші берген. Екіншісінде де бір белсенді шыққаны көрінбей тұр. Қоладан қапы қалды, күмісті аталмай қалдыпты. Енді алтынға барынша жұмыс істеу керек дегенмен алтыннан да алыстау түсті жамбыс. Атқанова алтын жамбыға жақындай алмады. Талғат Омарбаев 16 секундтың ішінде өткенімен ешқандай да ұпайды еншілей алмады. Михай Кузьмин ала алмады. Қазір енді Рамишаға бұл үлкен мүмкіндік. Рамиша осынан да қоланы көздеген еді. Сондықтан әрі қарай тағы да алтынды, күмісті дәлдеп тигізіп жатса, осы Кузьмин Михайға біраз жете қабыл деңгейге жетуші еді. Бастысы алтын ғой, себебі 15 ұпай беріледі алтын жамбыға десе. Сонымен қазір біз АТО бойынша тура жарыстың бел ортасына жеттік. Өйткені бірінші кезеңнен екінші кезеңнің ортасында тұрмыз. Енді Парк Бьонгнам қазір жарыс жолына шығады. Бұл жігіт оңтүстік Кореядан келген, жасы 52-де деп айттық. Міне Парк Бьонгнам қоланың тура астына тиді. Күмістің де тура жана өтті. Осылай ата берсе сәл ғана машықса, сәл ғана жаттықса, бұл Бьонгнам әлі де жамбының ешбірін қалдырмай құралайды көзге атқан мерген боп шыға келетіні түсінікті жағдай боп тұр. Міне Аяз Явуз шығады. Аяз Явуз жаңа қола жамбыға тигізген еді. Оның үстіне тез шауып өтіп, үш ұпайды одан алды. 8 ұпайды өзінің қанжығасына жазған болады. Қазір енді ешқандай да екінші кезеңде ешқандай спортшы ұпай ала алмай жатыр. Аяз Явуз түркиялық спортшы. Міне бастады. Астанада кішкене салқын жел бар. Бұл желде кішкене осы спортшыларға кедергісін келтіреді. Себебі жабдылар бір орында қимылсыз емес, қозғалып тұрады әрдайым. Сондықтан да кішкене атқан оқтан ыңғайсыздау кетуі мүмкін қадірлі телекөрермен. Осының нәтижесінде кішкене қиындық тудырады. Дегенмен шын жүрекке тұсау жоқ, шын мықты оны сылтау етпейтіні белгілі. Явуз Аяз да қазір ешқандай қалқанға, ешқандай жамбыға атқан оғытын дарыта алмады. Енді Рамиша Дидарова шығады дәл қазір жарыс жолына. Рамиша Дидарованың бұл үлкен мүмкіндігі. Рамиша Дидарова елдің намысын арқалап шыққаннан кейін еңсені жерге салмай ат жалын тартып мінген қызымыз ең болмағанда сол қола жамбыны көздесе екен деген тілек бар бізде. Бір бүйіріміз бұрып тұрады, өйткені
жүлде елде қалса екен деген тілек бар. Аят деген ай қазір қолымын алыс кетті. Күмісті көздеп оған да тигізе алмады. Алтынға жақындаған сәт. Тура тұсына келген кезде ату керек қой негізі. Бұрылып тұр. Бірақ 16 дидар бар Амиша өкінішке қарай. Бұл екінші мүмкіндігінде мүлт жіберіп алды. Тамаша мүмкіндігі еді. Бірақ сол екі мүмкіндіктің нәтижесінде бір 5 ұпаймен шектеліп қалғанын көрдік. Екінші кезең аяқталды. Енді үшінші кезеңге қадам басады. Осы А тобының спортшылары тағы да бастайтын Поляков Павел. Сонымен А тобындағы спортшыларымыз үшінші кезеңге аяқ басып отыр. Қазақ стилі бойынша ескендегі тең үшінші кезең. Әдеттегіде бастайтын Павел Маляков, Ресей Федерациясы. And now we start the third attempt of Group A. Starting with Маляков Павел, representing Russia. Павел Поляков, Ресей Федерациясының өкілі. Бұған дейін ешқандай да жамбыға тигізген жоқ. Қазір қола жамбыны көздеуге көшті. Жоқ, ешқандай ұпай жоқ. Күміске жақындады. Ой, тамаша! Міне, күміске дөп тигізді. Алтыннан да біраз үміті бар еді. Бірақ 10 ұпаймен бұл жігіт шектеледі. Бірақ 17.148 секундта жарыс жолын шауып өткен екен. Енді 1.148 ұпай алмады. 8.152 ұпай болады. Сонымен Павел Поляков үшін алтын жебе турнирі өз мәресіне жетті. Жалпы ұпай саны бойынша қазір Павел Поляков үш кезеңде, яғни азиялық стиль, түрік стиль және қазақ стиліндегі ұпай саны 68.18 ұпайда тұр. Бірінші боп бастағының бір жақсысы, әйтеуір ең әуелі бірінші орынмен бастайсың. Одан кейін қалғандары оза жатыр. Сонымен енді Михай Кузьмиге кезек келді. Михай Кузьмидің 26.3 ұпайы бар. Бұған дейін осы жамбатуда, яғни қазақ стилінде. Күміспен алтынға тигізген. Енді Михай Кузьми қола күміс алтынды қайта көздеуге шығып келе жатыр. Астындағы күрең шабысы жатық. Қалыпты әдемі. Әдекен мінекей қолаға тигізді. Әй, күміске сәл ғана жетпей қалды. Енді алтынды көреді. Мінекей өте тамаша. Қолаға және алтынға тигізді. Бұл жерде тағы да 20 ұпай дейін жілейді. 20 ұпайдан кейін 15.18 секундта шауып өтті. Оған 0.82 ұпайды тағы осын. Сөйтті де 20.82 ұпай алды. Үшінші мүмкіндігінде өте тамаша. Не деген жылдамдық, не деген мергендік, нағыз сұр мерген деген осы шығар қадірлі телегөр. Расымен де баяғы заман болса, нағыз мерген, нағыз батыр осы Михай Кузьмин болады. Сәл ғана қалған екен міне. 46.85. Михай Кузьминдің үш стильдегі барша ұпайы 169.155 ұпай. 169-ға кім жете алар екен? Әзірге бірінші орында. Михай Кузьминге жету үшін енді біздің жігіттер де барын салады. Талғат Омарбаев. Қазір бір 30 ұпайды алып кетсе дейміз үшеуіне бірдей тигізіп. 5 секунд ерте шауып кетіп. Содан тағы да 35 ұпай деп армандап отырған кезде біреу түртіп жүр. Ұйқымнан оянып түс көріп жатқан сияқты болып қалдық қой. Ешқандай ұпай жоқ. Сонымен Талғат Омарбаев үшін алтын жебе халықаралық турнирі өз мәресіне жетті. Жеткені сол. Үшінші кезеңде қазақ стилінде, өзінің үйреншік стилінде 0 ұпайды еншілеп көңілге өкінші салды. Ұпай санының баршасы 48.7 ұпай. Бұл
ешқандай да орынға іліне алмайды. Бастапқы 5 орынға жүлде бар ардақтаға. 3 стилдің қорытындысы бойынша бастапқы 5 орынға жүлде бар, сондықтан қазір тым болмаса сол орындарға таласу керек. Сонымен Пак Пьомнам 3-ші мүмкіндігіне шықты. Тағы да күмістің қасынан да өте шықты. Желіп келіп алтыннан да дәмесін үзді. 14.136 секундта жарыс жолын өткен екен, бірақ өкінішке қарай ешқандай жамбыға садағының үш түймеді. Сондықтан бұл кезеңдегі ұпай саны бұл жігіттің 0 ұпай. Тиісінше барша ұпай саны қазақ, түрік және түркі және Азия стилі бойынша 76.165 ұпайды алып отыр. Явуз Аяз енді жарыс жолына шығады. Мінекей. Әй тамаша қолана көздеді және оны көп тегізді, дарта білді оғын. Әй алтынға сәлғана қалған екен. Пейісінен қарағанда. Сонымен бұл Явуз Аяз бірінші мүмкіндігінде де қолаға тигізген, екінші мүмкіндігі де қолаға тигізіп отыр. 12 секунд өтті, оған тағы да 4 ұпайды қосыңыз, сөйтіп біріншісінде 8.07, енді 8.199, бас аяғы 17.106 ұпайды еншілеп отыр. 17.106 ұпай дегеніміз бұл Явуз Аязға 3 кезеңді қорытқанда 119-шы орында келеді. 119 дегеніміз әзірге күміс. Әзірге екінші орын Михай Кузьмидан кейінгі. Жалпы ұпай саны бойынша. Қазір қадірмен тағы ормаға Рамиша Идарова шақырамыз. Қазақстан. And now please welcome our beautiful female archer representing Kazakhstan, Didarova Ramisha. Сонымен Рамиша Дидарова Алматы қаласының Жамбату мектебінің түлегі. Мінекей 3 жамбының үшіншісіне келіп жетті, алтыннан да оға алыс кетті. Осылайша бұл қызымыз 5 ұпай деншілеп отыр. Сол бірінші мүмкіндігінде қолаға тигізген 5 ұпай Рамиша Дидарованың еншісіне жазылды. А тобы осылайша аяқталды, қадірлі телекөрермен. А тобында ең соңғы болып аяқтаған Рамиша Дидарова әзірге 67 ұпаймен келеді. Осы кезге дейін есептейтін болсақ, Рамиша Дидарова 5-ші орында. 1-ші орында сол Михай Кузьми, одан 2-ші орында әзірге күміс жүлдеге үмітке Аяз Дидарова. Одан соң қолаға үміткер 76 ұпаймен әзірге Пак Пьомнам. Егер осы алтауы қатысқанда Пак Пьомнам қола жүлдені алатын еді. Бірақ десек те, бұған дейін 76 ұпайды жинақтаған жігіттер бар. Сондықтан үмітін үзе берсе болатын шығар. Көрейік енді. Айтбек Сарыбай, Түркістан облысының өкілі, Қазақстанның намысын қорғайды. Бірінші мүмкіндігі Айтбек Сарыбай қалай болады екен? Өте тамаша, қолаға дөп тигізді. Күмістен де үміті бар. Күмісті де алды. Алтыншы, әй әт деген ай, алтынға тимей қалды. Не десек те, 14.124 секундта жарыс жолын шауып өткен екен. 15 ұпайды былай алды. Атып, одан
476 ұпайды уақыт саны бойынша қосыңыз, бас аяғы 16 бүтін 176 ұпай. Өте тамаша. Керемет мүмкіндік болды. Алтынға да тигізуге, бірақ соның өзіне тәубе 15 ұпайды өзеншісіне жазды. Оған тағы да уақытпен қосып 16.176. Енді Алкан Ибрахим Алперен. Осы жігіттің өнері қауіптірек, түбі бір тигізетін мерген екенін айта кеткеніміз жөн. Алкан Ибрахим Алперен екінші Б тобында екінші болып өнер көрсететін спортшы. Міне, қола жамбыны көздеген, бірақ қатқан ауық ескетті. Күміс деді солай. Алтынның да маңына жуған жоқ. Сонымен Алперен Ибрахим Алкан үш жамбының ешқайсына да атқан оғын дарыта алған жоқ. Әзірге 0 ұпай. Бұл топта біздің Сарыбай Айтбегіміз топ бастап тұр. 16 ұпай шыққан екен. Сонымен енді Сергей Одиноков шығады қазір. Ресейлік спортшы. Бұл Сергей Одиноковтың бұған дейінгі ...78 ұпай деншілеген. Ешқандай да. Күмістің тура жанның өткенмен өзіне дарыған жоқ жан. Одиноков 0 ұпаймен қалды. Ресей Федерациясының. Біздің тілмен айтқанда жамбатудың чемпионы. Осы жарысқа келер алдында Сергей Одиноков сұхбат берген екен баспасөз беттеріне. Сондағы сұхбатында негізгі мақсатым сол тым болмағанда үздік үштіктің қатарына кіру деп тұр. Әзірге дәл осындай қарқынмен үздік үштікті үздік бестіктің де қатарына іліне алмайтыны белгілі жағдай болып тұр. Сергей Одиноков үшін. Иә, бірде бақшават, бірде бақшават дегендей. Көрдіңіздер ғой қалай дәл түбінен өткені. Сол кішкене бақ болғанда бәлкім тиіп те кетеді, кім білсін. Сонымен Одиноков Сергей осылайша бірінші мүмкіндігін мүлт жіберіп алды. Ендігі кезек Труканов Дмитрай Крыловта. Бұл жігіттің екі кезеңнің қорытындысында жинаған ұпай саны әзірге 99 болып тұр. Осы жамбатудан біраз жинап алса, онда жүлдеге ілінуге мүмкіндік бар еді. Бірақ бұл Дмитрий да Сергейдің жолын қуды. Енді Даниэль Гриффин, оңтүстік африкалық спортшы жарыс жолына шығады. Труканов Дмитрий бұл жерде өте жылдам шауып өткенімен ешқандай да жамбына көздей алмаған екен. Оңтүстік Африкадан келген спортшы Даниэль Гриффин әлем чемпионатының жүлдегері ат үстінде садақ атуда. Міне Гриффин, ой тамаша, қола жүлдеге, яғни қола жүлде деп аузымызға салып отыр ма екен, кім білсін, әйтеуір қола жамбыға тигізді. Қалған күміс пен алтынның маңайына жумады. Гриффин 16.40
15.40 ұпай, 5.60 ұпай дейін шіледі. Ендігісін көрек. Бұл Гриффин Иорданияда өткен бейіл. Жарыстың күміш жүлдегері халқаралық турнир болатын. Біздің жерлестерімізді атанған, бірақ жүлдеге ілене алмады. Олардың түрінде Елдос Бадашов та болды. Елдос Бадашов осы жарысқа да қатысып жатқан айта кеткеніміз жөн. Өте тамаша. Даниэль Гриффин қола жамбыны көздеді. Бұл жерде қадірлі телекөрермен барлық жамбының түсі басқа болғанмен түрі бірдей ғой. Неге әртүрлі ұпай береді деп отырған шығарсыздар. Бұл жерде қоланың көлемі үлкендеу. Күмістік одан сәл кішірек, ал алтын тіпті кішірек. Сол үшін ғой қадірлі телекөрермен 10-15 және 5 ұпай беріліп жатқаны. Бақтыбек Шейшенбаев жамбатудан Қырғыз Республикасының чемпионы. Мінекей. Екі межеге де жет алған жоқ дейді деген мақсатына. Алтыннан да алыс кетті. Осылайша бірінші мүмкіндігін қапыда қалдырып отыр. Бұл Бақтыбек Шейшенбаев. Ешқандай ұпай жоқ. Қолыда құр қалды. Күміспен күптеле алмады. Алтын арманы болды. Сонымен екінші мүмкіндік Б тобы бойынша. Оны қазір бастайтын Айтбек Сарыбай болды. Міне қайталап көрмістен байқасаңыздар. Ешқандай да оқтың маңына жумағанын көруге айқын болады. Айтбек Сарыбай жаңа ғана қола мен күміске тигізген болатын жамбыларға 15 ұпайда еншілік біткені түсейтіп, енді қазір сол Михай Кузьмидің рекордын жаңартуға тағы да біраз мүмкіндік бар бұл спортшымызда. Сондықтан Айтбек Сарыбай қазір расымен де тақым қысып отырмыздар, тигізсе екен дейміз. Сонымен қалай болады екен? Қола жамбыны көздеп келе жатқан Айтбек Сарыбай аят деген ай мүлт кетті. Кім болмағанда күміс, одан да қапы қалды қой. Енді алтынға тигізсе екен. Алтын да бізден алыстап барады ағайын. Ұпай жоқ. 14-те 45 секундта өтті дейді диктор, бірақ одан қайран қанша. Ұпай жоқ. Егер тым болмағанда қолаға тигенде көңілімізге нан пысық қалар еді ағайын. Қараңыздаршы, тура жегінен өткен ғой. Күмістің бірақ маңызды жүйімақты. Артында тұрған киізге барып күптеліп қалған екен. Көрсетілімнің ортасына да жақындап қалдық қадірлі телекөрермен. Жалпы енді ғана арнамызға қосылған ағайын болса, кетейік. Бұл жамба атудан өтіп жатқан алтын жебе халықаралық турнирі. Осы алтын жебеге келіп бағалы сыйлықты иемденіп алып кетем деп келген түрік азаматы Альперен Ибрахим Алкан. Бірінші мүмкіндікте нөлмен аяқтаған еді. Екінші мүмкіндігінде мүлт жіберіп отыр. Дайындықтың аздығы бұның барлығы. Біздің қазақ жігіттері тым болмағанда біреуін тигізіп жатыр. Сарыбай Айтбек тіпті екеуіне тигізді. Енді Одиноков Сергей шығады. Сергей Одиноков жаңа бірінші мүмкіндігін нөлмен аяқтаған. Екіншісінде тым болмағанда қолан алсам деген үміті де бар шығар. Айнабек Бердіқұловты көріп отырмыз біз. Жанкүйерлердің арасынан Көкпардан жастар арасында Қазақстан чемпионы Әулета Көкпар командасының мүшесі. Міне Сергей Одиноков сіздердің назарларыңызда. Ресей Федерациясынан келген мерген.
міне тамаша қола жамбыны дәл көздеді. Күміске тимей қалды атқан оғы алтыннан да алыстап кете барды. Есепте 5 ұпай бар. Уақытын көрейікші әуелі. Уақыты қанша екен? Одиноков Сергейдің 18.50 дейді. Минус 2.5 ұпай өзі айналдырған. 5 ұпай енді сонымен 2.50 деген ұпайды дәл қазір алып отыр. Бұл Одиноков Сергей. Сонымен екінші топтың да тура бел ортасына келіп таядық. Труканов Димитрай қазір екінші мүмкіндігін мүлт жібермеуге тырысып шығады. Өте жылдам шауып аттың басын қоя беретін Мерген сондықтан да қазір көздеуге кішкене уақыт жетпей жатқан сияқты. Осының нәтижесінде 3 жамбыны да ешқандай көздей алмады. Бұған дейінгі көрсеткен нәтижесі 0 болатын, сол 0-мен әлі тұр. Егер уақыттан ұпай саны қосылатын кезде, осы уақытқа дейін бұл Труканов Дмитрий 10 ұпайды еншілеп алатын еді. Тістеніп ап келе жатқанын көрдік, көзіне тістеніп келе жатқанын түсінікті көрсеткен өміріне әзірге көрініп болмайды. Десекте әйтеуір кеткенше бір жамбыға тегісте болғаны ғой. Әзірге Михай Кузьмидің көрсеткен өнерінен асатын спортшы болмайды. Жете қабыл өнер көрсетіп жатқан жігіттер жоқ емес, бар. Бірақ сол румыниялықтың екі кезеңдегі алған 46.85 деген ұпайының маңайына жуытын емес әзірге. Үшінші кезеңде кішкене қол үйреніп қалады, шешуші кезең солда болуы мүмкін, сондықтан сол мүмкіндікті қалт жібермеуге тырысады енді спортшылар. Даниэль Грифпен жаңа қола жамбыны атқан болатын, тағы бір көздесе екен деп едік, бірақ алыстау болып кетті. Күмістің де маңайына жуған жоқ қой. Алтын орында қалды. Грифпен Даниэль шауып өте шықты. Ешқандай да ұпай жоқ, енді алған, яғни шауып өткен жарыс жолының уақыты бұл жерде ешқандай да маңызды емес қалады. Енді Бақтыбек Шешенбаев шығады жарыс жолына. Жамбыға тигізу өте қиын, байқаған шығарсыздар. Сонысымен де қызық, сонысымен де қиын. Егер жіпке тигізіп осы жамбыны үзіп түсіретін болса, онда қадірлі телекөрермен ұпай саны еселенеді. Яғни 5 ұпай алатын болса, онда 10 ұпай, 10 ұпайлық күміс жамбыға тигізетін болса, 20 ұпай, 15-тікке тигізетін болса, бірден 30 ұпай. Сондықтан бұл жерден максималды ұпай саны 60. Бірақ оны алатын әзірге ешкім жоқ шығар. Сонымен қырғызстандық Бақтыбек Шешенбаев екінші мүмкіндігін мүлт жібермеуге шыққан, бірақ қолымен күміске тигізе алмады. Енді бар үміті алтында. Алтынға тартқан үміті ақталған секілді ме қалай? Қазір тиюін тиді, бірақ дарыған жоқ. Біз кең халықпыз ғой, сондықтан бұл жерде санап жібере салуымыз да мүмкін енді. Алтын жамбыға жоқ, ұпай берген екен. Төрешілер Бақтыбек Шешенбаевқа ұпай берді, өйткені тиді де дарымасын. Негіз жарыстың ережесі бойынша ол оқ дару керек. Қазір көрейік қайталау көріністе көрсетсе. Міне. Алтынға осылайша дарып біраз қозғалтып кеткен, бірақ сонда да айттым ғой, біздің қазақ ақ көңіл халық қой. Уақытынан алып біз енді 16.63 дегенде
63 ұпайын кемітіп біз. Бақтыбек Шешенбаев алтынға тигізді дедік. Сонымен Айтбек Сарыбай оғының басы жамбының ішінде алты. Ой, тамаша, міне дәл жаңа осылай бастаған еді. Қолыға тигізді. Ай, күмістің басына мүтіп бітті ғой. Алтыншы. Ай, қараңыздаш. Алтын қай жерінде? Айналып кетті ғой, айналып. Алтын деген осында өз басын айналдырып жүреді. Сарбай Айтбек үшін жарыс аяқталды. Тура 16 секунд өткен екен. Жалпы үшінші кезең қазақ стиліндегі көрсеткен ұпайы Айтбек Сарбайдың 21.176 қадірі. Демек, Сарбай Айтбек үш кезеңнің қорытындысы бойынша 112.147 деген ұпай дейін шығады. Яғни бұл ұпай көрсеткіші қазір Айтбек Сарбай қола жүлдеге ілінеді деген сөз. Алтын әзірге Кузьмин Михай, күміс Аяз Явуз, ал қола Сарбай Айтбек боп қалуы мүмкін. Осыны көрейік. Қалай болар екен? Міне, Альперен Ибрахим Алкан. Көрекші қалай болар. Альперен Ибрахим Алканның үшінші мүмкіндігі. Қолыдан қасып кетті. Көй, тамаша, күміске дөп дейді. Алтынды да алғанын көрдіңіздер. Өте тамаша. Не деген мергендік. Міне, айттым ғой жаңа, қолы үйренеді бұл жігіттердің деп. Үшінші мүмкіндігі қолын үйретті. 25 ұпайды алды. Одан қала берді 13.15 секунд өтті. Тағы да оған 2.85 ұпайды қосыңыз. Бас аяға 27.85 ұпай. Өте керемет. Дәл осылай осының алдында айналымда тиген кезде де Алкан Ибрахим бұл жерде Михай Кузьминден басып қалатын еді. Алкан өте тамаша, қуанышында шек жоқ. Енді Алкан Ибрахим қазір 122.49 ұпай жинады. 122.49 деген бұл әзірге күміс жүлде. Біздің жаңағына қолдағы үмітті деген Сарбай Айтбектің үмітін су сепкендей басты да Сарбай Айтбекті бірден төртінші орынға түсірді. Төртінші орынға да жүлде бар. Сондықтан оған да барынша тырысу керек. Екінші топ Б тобындағы екі азамат осылайша жарысты аяқтады. Енді үшіншісіне кезек келіп жатыр. Сергей Одиноков бұған дейін сол бір рет қолаға тигізген еді. Үшінші мүмкіндігінде онша көңіл күйі төмен салып шауып келе жатқанын көрдік. Күмістің дәл қасынан өтті. Дәл осы күміске келгенде бәрі тигізгіш боқ болатын еді. Осы Одиноковке бір бұйырмады ау шіркін. Жалғыздың үні шықпас, жаяудың шаңы шықпас деген осы ғой. 2:50 бар ұпай саны жинаған. Сонымен Сергей Одиноков үшін жарыс аяқталды. Және бас аяғы 80.19 ұпай. 80.19 ұпаймен ешқандай жүлдеге үміт болмайды. Солай. Сонымен енді Дмитрий Труканов қазір жарыс жолына шығады. Бұл жігіттің 99 ұпай бар екі кезеңнің қорытындысында. Қазір бір 20 ұпай алса 119-бен бірден үшінші орынға шығады. Егер үшеуіне бірдей тигізіп 30 ұпайды алып кететін болса, онда күміске үміті бар балуан боп спортшы болып қала бермек. Бірақ жүлдеден кетті, ешқандайына тигізе алмады. Жүлдеден кетті, мәреге жетті. Дмитрий бұл қазақ стилінде тіптен ұпай алған жоқ. 0 ұпай. Сол біз сүйіншілеп бағана айтқан 99 ұпаймен қалды да қойды. 99.167 деген ұпаймен қазір Труканов Дмитрий қалып қойды. Бірақ Азия стилінде бұл жігіттің біраз бағы жанғанын өздеріңіз білесіздер. Азия стилінде Дмитрий үшінші орынды алған еді қола жүлдені. Содан соң біраз
үміт күткен болатынбыз. Алайда қазақ стилінде ешқандай да ұпайға қол жеткізе алмады. Даниэл Грифин, оңтүстік Африка. Оңтүстік Африка қолаға келе жатыр. Әй, тамаша тигізген екен. Күміске де тигізсе деген тілек қостық. Бірақ алтын мен күміс арман боп қалды. Грифин Даниэл. Осылайша бұл спортшы 6.32 деген ұпайды алып отыр. Осы үшінші мүмкіндіктің нәтижесінде 1.32 деген ұпай уақытының нәтижесінде қосылып берген екен. Сонымен 11.92 деген ұпаймен бұл жігіт қазақ стилін аяқтады. Қазақ стилін аяқтап, жалпы ұпай саны бойынша 104.57 деген ұпаймен тұр. 104.57. Әзірге ешқандай жүлдеге ілінбейді. Егер ілінсе, сол 5-ші орынға тұрақтауы мүмкін. 169 бар, 119 бар, 112 бар, 104 бар, 4-ші орынға ілініп қалуы мүмкін бәлкім. Қалған ешқайсысы тигіз алмаса. Бірақ енді көреміз. Міне, қырғыз Шешенбай Бақтыбек қоланың күмістің қасынан өткен екен, алтыннан да өтіп кетті. Нөл ұпай, бірақ осының алдында алтынға жебесі қадалып қапты. Садақтың ұшы тиіп сол қалып қойған екен. Қалғаны сынып ұсыпты оғының деген сатауымен 15 ұпай еншісіне бергенбіз. Сол 15 ұпаймен қалды. Жалпы ұпай саны бойынша жарыстың қорытындысында 77.21 деген ұпайды еншіледі. 77.21 болды. Әрине айта жүретін ұпай ғой, бірақ бұл жарыста ешқандай да жүлдеге ілінуге мүмкіндік бере қоймайды. Сонымен енді С тобында өнер көрсететін жігіттер мен қыздарды тамашалаймыз. Ал енді біз қазір Б тобындағы спортшылардың өнерін тамашалайтын боламыз. Оңтүстік Африка мемлекетінің өкілі Детройт Йохан. Detroit Johan Hall representing South Africa B Power is going to start. Су тобының көшін бастайтын Детройт Йохан Паул оңтүстік Африканың өкілі. Оңтүстік Африкадан үш спортшы кеп бақсына жатыр. Міне, қоланың қасынан шау өтті. Күмістен де үміт үзілді. Алтынға сенім артқан еді. Ол да алдады ғайын. Сонымен 14.90 секундта өткенін қайтейік. Ешқандай жамбыны көздей алмады. Нәтижесінде 0 ұпаймен қалды. Осылайша Детройт Йохан Паул бірінші мүмкіндігін мүлт жіберіп алды. Енді екінші мүмкіндік бар, одан кейін бұл өрсе үшінші мүмкіндік бар. Атам деген адамға жамбыны әліп қойдық. Сондықтан ұпай алам, тегізіп атам десе баршасы да өздеріне байланысты. Сонымен Абзал Тұлыбеков қазір жарыс жолына шығады. Абзал Тұлыбеков мінекей жарыс жолына шығып бастады. Жамбыға әптен бейімделген мергеннің бірі, жамбының мергісінен келген. Қоланы көздеді, бірақ мүлт кетті. Күмістен де алыстау екен. Енді алтынға ақырындап кезек келеді. Мінекей өте тамаша. Алтынға тигізді. 14 секундты жарыс жолын өтті. 15 ұпайды алтыннан алды. Сөйтіп 17 ұпаймен өзінің бірінші мүмкіндігін мүлт жіберген жоқ. 17 ұпай өте тамаша. Абзал Тұлыбеков өте тамаша өнер көрсетті. 1996 жылы туған, өте жас мергендердің бірі.
алтынды қалай көздеді, көрдіңіздер. Тамаша, Абзал Тұлыбек, Елдос Бадашевтың сенімін ақтады, қадырлы телекөрермен. Сонымен Айдар Асылбеков міне жарыс жолына шықты. Қырғыздың дәстүрінде де осы жамбату деген бар екен. Білеміз, бірақ жамбының бұрын соңда атпаған баладай шауып өтіп шықты. Нөл ұпай. Енді Якобс Барент Якоб, оңтүстік африкалық өкіл, дәл қазір жарыс жолына шығады. Бұл әзірге С тобының алғашқы мүмкіндіктері. Бұдан бөлек тағы да бір мүмкіндігі бар. Тағы да екі мүмкіндігі бар. Бұдан кейін Д тобының кезекті болады. А қазір бізде Агнес Мауча шығуға тиіс. Венгриялық аруғыз небәрі 16 жасар. Маула Агнес. Венгрия мемлекетінде өкілі ортаға шақырылады. Агнес Мауча, венгриялық аруыз. Сонымен аттың тізгін дәл өшірден бастап бос жібере салады, бірақ шабысы өте төмен. Тоқтап ататын секілді. Міне, көй тамаша күміс кетегізді, алтыннан қалып бұрды. Есесіне 21 бүтін 125 деген секундта өтті. Күміс кетегізген, оны пайдалған. 21 бүтін 125 бұғынайын, 5 бүтін 125 бұғын шегерді тастаймыз енді. Амалған шығар. Ат жаппаса, сізбен біздің кінәміз жоқ. Сөйтіп 4.175 деген ұпаймен бұл Агнес Мауча екінші, яғни бірінші мүмкіндігін мүлт жіберген жоқ айтыр. Күміске болсын тегізді. Әй, тамаша. Ерді Эрдене Эрденес Вуд. Монголияның өкілі. Мінекей, жарыс жолын 16 секундтың ішінде өтуі керек. Бұл халықаралық ережеге сай. Міне, қолаға тигізді. Шабысын қараңызшы, күмістің жанынан өтті. Алтынға да сәлем қалды. Өте тамаша атады екен. Сонымен 10 минут 134 секундта небәрі шауып өтті. 10 секунд 134 секунд. 10-да 134 секунд қадырлы телекөрермен. Ерденінің шабысына қарап, сөзден жаңылық қалдық қой. 10 бүтін 166 ұпай күміс жамбыға тигізгенмен бірдей. Яғни қолада 5 ұпай бар, оған тағы да сол уақытынан алған 5 бүтін 166 ұпайды осы. Сөйтіп 10 бүтін 166 ұпаймен бұл Ердене Эрвенес Фуд өзінің тобында қазір үшінші орында келе жатыр. Жоқ, екінші орында келе жатыр. Өйткені Абзал Тұлбектің 17 пайы. Одан қалғанның бәрі 0 пайда әзірге. Агнес Маучағаны 4.175 пай дейіншілеген. Сонымен Германиядан келген Ралеф Танкрет. Ой, бұл... Амал жоқ атып шықты енді бұл жүйтті. Түсіну керек. Жылдам өтті, атыды тез шауып өтті айты өрі. 12 бүтін 104 секундта шауып өткен, бірақ ешқандайда ұпайда еншілей алмады. Енді сол африкалық Дутой Джохан Пауль қайтадан дәл қазір жарыс жолына шығып қалды. Ордаға Йохан Құбалыл шақырлат, 30-тік Африка мемлекетін өкілі. And now, for the second attempt, we invite Dutoit Johan Paul, representing South Africa Reaper.
Мінекей африкалық азаматтың екінші мүмкіндікке шыққанын көрдік. Күмістің дәл жанында қалған, бірақ тимей қалды, алтынның төбесінен кетті. Сәл бір 20 сантиметр солға қарай алғанда тура жібінізіп түсетінетті. Дутойт Пауль осылайша екінші кезеңді де 0 деген ұпаймен аяқтап отыр. Егер біреуіне тегізгенде ұпай қарыз болқаларын өткені 16.43 деген секундта өткен. Келесі кезек Абзал Тұлыбековте қадырылды көрмен. Абзал Тұлыбеков жаңа ғана алтын жамбына көздеп 17 ұпайды алған. 2 ұпайды уақытымен қосып, 15 ұпайды алтыннан жамбыдан алып, осылайша 17 ұпаймен бұл өз тобының көшін бастап келе жатыр. Енді қалай болады екен? Абзал Тұлыбековтің өнерін тамашалайық. Абзал Тұлыбеков мінекей жарыс жолына шықты. Бірінші қоланы көздейді және тигізді. Өте тамаша. Күмісті де тиіп кетсе екен, бірақ маңынан өте шықты. Алтыннан үмітіміз бар еді ғой. Бірақ бұл жерде тағы да тек қана сол қола жамбыны көздеді. Абзал Тұлыбеков екінші мүмкіндігінде де мүлт кеткен жоқ. Өте тамаша өнер көрсетті. Осылайша 14 секундта өткен Абзал тағы да 7 ұпайды өз еншісіне жазды. 21 ұпай. 24 ұпай қазір. 24 ұпаймен қазір Абзал Тұлыбеков өз тобының көшін бастап келе жатыр. Айдар Асылбеков міне жарыс жолына шығуға дайын. Көрейік қалай атады екен. Иә, Қырғыздан келген Абзал Айдар Асылбек кешірім сұрайым. Екінші мүмкіндігінде мүлт жіберіп алды. Ешқандай да ұпай жоқ. Шабысы өте тамаша. Бірақ мергендігінде мін бар. Дұрыс көздей алмай жатыр. Қайталап көріністен байқасаңыз да, жеберлердің алыс кеткенін анық аңғаруға болады. Өткен жылы бұдан да аз ет тигізетін спортшылар биыл қайта саны көбейіпті тигізіп жатқандардың. Сондықтан бұл да бір көңілге қуаныш ұялатады. Агнес Мауча жаңа күміске тигізген бұл спортшы. Енді қалай болады екен? Сонымен қолаға жақында да, бірақ өте жай шаба. Осы өзіне кесірін тигізбесе болған. Мінекей қоланы көздеп атып алды. Күміске жақындады, бірақ сәл ғана қалғанын көрдік. Алтынға тигізші айналайын Мауча жан. Ой, деген ай. Болмай қалды. Уақыты 17.85. 5 ұпайға тигізді, яғни 1.85 ұпайды алып тастағанда 3.15 ұпай қалады. Бас аяғы 7.9 ұпай қазір. Бұл спортшы қолаға тигізген негізі. Күмістеп шатастық қой дейміз, қолаға тигізді. Агнес Мауча екінші мүмкіндігін аяқтады. Осылайша келесі кезек Эрденес Фуд. Өте жылдам спортшы. Әйтеуір біреуіне тигізу керек деп ойлаймыз бұл Эрденес. Өткені тәжірибесі мол ғой. Ал Эрдене. Эрдене бастады. Қоланың қасынан өтті. Ой, біздің оператор үлгермей қалды. Жылдамдығына тамаша. Күміске тигізген екен. Алтынның маңынан сәл ғана өтіп шықты. Эрдене 10 ұпай еншіледі. 10.46 секундта өтті. Яғни
тағы да оған қосымша 5,54 ұпай, бас аяғы 15,54 ұпай. Қазір 26,12 ұпаймен бұл жігіт көш басты. Біздің абзалдан да асып кетті. Өте тамаша. Әрдіне әрдінес фут. Өзіңе жарайсыңнан басқалтар жоқ. Жанкерлердің де пейілмен жанкерлік етіп жатыр. Атқан оғы жамбының арғы жағын тесіп өтіп кетіпті. Не деген күш. Ендігі кезек Ралев Танкрет мырзада. Көрейік қалай болады екен. Бірақ үміт өте аз. Ралев Танкрет Траунбайерде. Бұл жерде ешқандай ұпай ала алмады. Бірінші мүмкіндігінде мүлт жіберген, екіншісінде де жартып ұпай ала алған жоқ. Осылайша әзірге 0 ұпаймен тұр. Бұл Ралевтің жалпы екі кезең бойынша жинаған ұпайы бұған дейінгі 53,62. Соңғылардың қатарына кіргізет бұл ұпай. Десекте жарысқа қатысып біраз тәжірибе жинақтап қайтты. Енді үшінші мүмкіндігіне шығып жатқан Йохан Пауль Дутойт. Күмістен тағы да қапыда қалды. Алтыншы. Әй, алтыннан да аласармай қойды ғой бұл кісіге. Сонымен жалпы ұпай санына тоқталайық. Қазақ стилі бойынша Дутойт ешқандайда ұпай ала алмады. Ұпай жоқ, күміс жамба ұпай жоқ, алтын жамба ұпай жоқ. Кейсінше бұған дейінгі жинаған ұпай сандары 57,168. Йохан Дутойт Пауль мырза. 57,168. Келесі кезек Абзал Тұлыбековтің еншісінде. Абзал Тұлыбеков, Қазақстан Республикасы. Абзал Тұлыбеков. Көрейік. Бұған дейін 24 ұпайы бар бұл спортшының. Абзал Тұлыбековтің міне жарыс жолына шығуға дайын. Батасын алды. Әумен деп бет сипағаннан кейін тілегі қабыл болатын шығар енді амандық болса. Қолаға келдік. Ай, әттеген ай, қола бұйырған жоқ. Күмісші. Тамаша! Міне күміске дәл тигізгенін көрдік. Ай, әттеген ай, алтынға тиіп керек еді. 14 секундта өткен Абзал Тұлыбековке төрешілер қазір 12 ұпай деншісіне жазып береді. Өйткені күміс жамбыға тигізді. Күміс жамбы дегеніңіз 10 ұпай. Уақыттан келетін тағы да 2 ұпайыңыз бар. Соны қосқанда 12 ұпай. Жалпы саны 36. Қазақ стилі бойынша 36 ұпай деншілеген Абзал Тұлыбеков. Абзал Тұлыбековтің бұған дейінгі жинаған ұпай сандарын бірге есептегенде 134,67 ұпай, қадірлі телекөрермен. 134,67 қазір, дәл қазір Абзал Тұлыбековті екінші орынға шығарып отыр. 169,55 пен Михай Кузьмин, ал 134,67 ұпаймен Абзал Тұлыбеков екінші орында. Әзірге өте тамаша. Сонымен Абзал Тұлыбековтен кейін Айдар Асылбеков жарыс жолына шықты. Үшеуінде көздеді, бірақ үшеуінен де ешқандай ұпай ала алмады. 15,1 секунд. 15,1 секунд. Әзірге үш жамбыға бірдей тигізген спортшы жоқ. Михай Кузьминнің өзі
біріншісінде күміспен алтынға, одан кейін қоламен алтынға тигізді. Әзірге үшеуіне қатар тигізген 30 ұпай толық алған адам жоқ. Оны біз осы топтан көре аламыз ба, көре алмаймыз. Жалпы бүгінгі жарыста көре аламыз ба, көре алмаймыз ба, оның өзі бір үміт бір қайғы. Тіпті үшеуіне бірдей тигізетін болса, ұйымдастырушылар тарапынан ерекше бір бағалы сыйлық, үздік мерген деген атақты алатын да шығар. Көрейік. Сонымен Агнес Науча бұған дейін 7.109 ұпай жинап үлгерген осы сында. Сонымен атының шабысы тағыда ақырын басып келе жатыр. Біреуінде қолаға тигізген, біреуінде күміске тигізген, енді кезек алтынға келді. Науча жан, көрейікші, алтынның жамысы кішкене-кішкентайлау. Ай, ат деген ай, сәл ғана қалды, бірақ үшінші кезеңде 0 ұпай. Үшінші мүмкіндікте енді қазақ стилі бойынша 7.109 ұпай алды. Айтпақшы, Айдар Асылбековтің жалпы ұпай саны 60.69 болды. Ал енді бұл Агнес Маучаның жалпы ұпай саны 95.147 болды. Қыз бала үшін өте тамаша көрсеткіш. Біздің Рамишадан озып кетіпті. Рамиша 67.172 болған. Өте керемет. Келесі кезең Эрдене Эрденесвуд. Эрдене Эрденесвуд. Эрдене Эрденесвуд бірінші, екінші мүмкіндігінде біреуінде қолаға, біреуінде күміске тигізген. Дәл осы Мауча екеуі келісіп алған сияқты. Сен неге тигізсің, мен де соған тигізем деп. Бұл жол тигізе алмады. Тиісінше 26.2 деген ұпай дейін шығып отыр. Бұл Эрдене ішінде алтын жебе халықаралық турнирі өз мәресіне жетті. Қазір Эрдене Эрденесвуд бас аяғы 125.186 ұпай дейін шығады. Яғни 125.186 ұпай дегеніңіз Эрдене үшін әзірге қола жүлде. Үшінші орын. 7 спортшы қалды бас аяға. Осы 7 спортшының ішінен кім Эрденеден озады екен, енді соны озбауын тілейтін өздеріңіз жақсы. Сіздер осылайша әзірге Эрдене үшінші орында келе жатыр 125 ұпаймен. Міне, неміс азаматы, Германиядан келген өкіл Траунбайер, Ральф Танкрет. Бұл үш жамбыны да тағы да көздей алған жоқ. Ешқандай да мүмкіндігін пайдалана алмады. Нәтижесінде 0 ұпай. Сонымен жалпы бас аяғы үш стиль бойынша азиялық, түркі және қазақ стилінде 53.162 ұпайды жинаған екен. Нәтижесінде Ральф Траунбайер осылайша 53.162 деген ұпайды ғана иеленіп отыр. Енді соңғы топ қалды. Соңғы түйенің жүгауыр дейтін қазақ. 7 спортшы соңғы қалған. Олар дәл қазір бастап келе жатқан Немоти Кристоф Арпат біріншісі, венгриялық өкіл. Былтырғы жылы осы жамбатудан біраз күйіп еді, сондықтан өте қатты дайындықпен келемін деп уәде етіп кеткен. Биылғы осы жарыстың алдындағы сұхбатында да соны жазыпты. Көбінесе осы қазақ стиліне қатты дайындалдым деп. Мінекей қола мен күмісті қазір көздей алмады. Енді алтынға жақындаған сәті. Міне алтынға бірінші оғы. Дармады екінші оғы. Қалай деп дегенін көрдіңіздер ғой. 15 ұпай. Өте тұрмыш. Бірақ шабысы кішкене аз болды. 16.163 минус 0.163 ұпай. Нәтижесінде 14.137 ұпайды дәл осы бірінші мүмкіндігінде алып отыр. Міне,
бірінші мүмкіндігін бұл жіберме тигізген Немоти Кристоф Арпад. Келесі кезек Айкөз Ералқанда. Айкөз Ералқан біздің үмітіміз. Бұған дейін бұл спортшының 109 ұпайы бар. Сондықтан осы кезеңде біраз ұпай жинаса 170-ке жеткізсе шіркін ай алтыннан алқа тағуға мүмкіндігіміз болатын еді. Міне Айкөз Ералқан. Ай ат деген ай. Негізі осы Айкөз Ералқанның үнемі жамбыдан жолы болатын. Қазір күміске сәл ғана қалды. Ай ат деген ай. Айкөз Ералқан бірінші мүмкіндігін өткізді. Өкінішті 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 десек те алда екі мүмкіндігі бар. Содан тым болмағанда 25-25-тен 50 ұпай жинаса біраз жерге баратын еді. Бұл жоқ. Сонымен Айкөз Ералқан бірінші мүмкіндігін мүлт жіберіп алды. Өкініш өзегімізді өртеп бара жатыр. Бірақ енді әлі де екі айналым бар алда. Сондықтан соған көп үміт артамыз. Енді Якоб Барент Якобс жарыс жолына шықты. Дұғасын ішінен бір айталап қоланы көздейді. Мінекей қолаға тигізді. Шіркін ай. Күміске де дөп тигізді, алтын ғана қалды. Енді көрейік, алтынға қалай болады екен. Ай, сәл ғана қалғанын көрдіңіздер ғой. Сәл ақ қалды, жанап өтті кәдімгідей. Жанап өтті, не деген мергендік, қадірлі телекөрермен. Якобс Барент Якоб. 14.105 секундта шауып өткен екен. Яғни, уақыты бойынша 1.195 ұпай қосылады. Қола мен күмісті есептей отырайық, сонымен бас аяғы 16.195 ұпай. Джейкобс Барент Джейкоб. Міне тамаша. Қола мен күміске дөп тигізді. Алтынға сәл ғана, сәл ғана. Кері айналған кезде бәлкім дөп тигізді, кім білсін. Әзірге үшеуіне бірдей тигізген спортшы жоқ. Енді Даваторч Начимбаву дәл қазір жарыс жолына шығуы тиіс. Даваторч Начимбаву. Көрейік қалай болады екен. Монғолиялықтар жамбыны жақсы көздеуі тиіс. Қазақы Құран әрмен шығып келе жатыр. Жоқ. Күміске де тимеген сыңайлы. Алтынға тисе айғайынан білуші едік жанкүйердің. 14.174 деген уақыт көрсеткішін көрсетіпті. Ұпай саны 0 болуға тиісті. Қола жамбыдан ұпай жоқ. Күмістеге тимеген. Алтынға да тимеген. Осылайша монғолиялық Даваторч Начимбаву бірінші мүмкіндігінен қапы қалды. Қалған екі мүмкіндігі бар, сол кезге үміт артамыз. Әлия Қамалова дәл қазір атқа қонды. Жамбы көздеуге тұрсат. Әлия Қамалова әзірге атының басына ие бола алмай жүр. Күрең қасқаны жолға қарай қойып берейін деп тұр қазір бапкері. Сонымен Әлия Қамалова кішкене атын қайсыздау болып тұр. Қалай болар екен? Міне енді ғана түзу шауып бастады. Қоланың жанынан өт
күшті бір қарақ байады. Ой, бай, күмістен алыстап бара жатыр. Алтынға да маңайыны жуғандық. Алия Камалова 15.65 секундта жарыс жолын өтті. Сөйтіп 0 ұпай болды. Ешқайсына деген жоқ. Жас қыз ғой. Көп кішкентай бала. Сондықтан әлі алда мүмкіндігі көп. Өздіксіз жасаса. Бұл жамбының жібінен үзіп түсіруге мүмкіндігі болады. Енді Елдос Бадашып. Келесі болып, Елдос Бадашып. Қазақстан Елдос Бадашып. Шығу керек қазір. Елдос Бадашып міне атқа қонды. Елдос Бадашып та осы бір күрең қасқаны мініп шыққан екен. Бұған дейін қарагер айғырмен шығып жатқан күміс төмілдірігі бар. Міне қоланы кеп көздеді. Бірақ қолаға кие қойған жоқ. Күміске жақындаған сәт. Өте тамаша күміске. Турады артты. Алтынға да артқан Елдос Бадашев. Өте керем. 15 секундта жарыс жолын шауып өтті Елдос Бадашев. Яғни 27 ұпай болуға тиісті. 26 ұпай болуға тиісті. Күміс жамба барон ұпай. Өте тамаша. Алтын жамбыдан 15 ұпай. Өте керемет. 15 секундта шауып өткен тура, яғни 26 ұпай. Бұл Елдостың еншісінде қадырлы телегөрме. Елдос Бадаш өз шәкірттеріне осылайша күміспен жамбыны көздеп бір үлгі көрсетті десек артық болмайтын шығар. Алтынға қалай қадалған, қуған жетпейді, бұйырған кетпейді деген осы ғой. Тура жегіне барып қадалған екен. Көлбаев Нұрсұлтан жарыс жолына шықты. Көлбаев Нұрсұлтан. Бұл да мерген жігіттердің бірі негізінен. Астанада күн суып, киімін өзгертіп қалыңдау киініп алған екен. Қызыл бешпет үстінде ақ тақиясы басында. Бірақ атқан оғы ешқайсына да алмады. Ұпай жоқ. Нөл ұпай. Үнді тобындағы алғашқы мүмкіндіктерін барлық спортшылар да қазір. Яғни аталған жетеуі пайдаланды. Оның ішінде венгриялық Немутек Кристоф Арпат 15 ұпайдың еншіледі. Агнес Яковс Барент Яков 15 ұпайды қанжығасына байлады. Одан кейін біздің Елдос Бадашып 26 ұпайды еншілеген жайы бар қадырды. Сонымен Немутек Кристоф Арпат жаңа ғана алтынға тигізген жігіт. Көрейік қалай болады екен. Кішкене жай шабады, жай шапса да өте тамаша өнер көрсетті. Сонымен Немутек Кристоф Арпат жаңа алтынға тигізген бірінші мүмкіндігінде. Көрейікші мерген жігіт осы құралайды көзге татты. Қолаға екі оқ атты, бірақ екеуде тиген жоқ. Күміске жақындады, күміске бір оқ атты, тимеді. Екіншісі мінекей. Дәл қадалған көрдік, алтынға тағы да тиді. Өте тамаша, алтынға екіншісі де тиетін еді. Бірақ сәл ғана қиыс кетті. Алтынға тигенде бірден қыру пайдалатын еді екеуі тиген кезде. Осылайша 25 ұпайды қазір өз еншісіне жазды, бірақ 19.22 секундта жарыс жолын өткен екен бұл. Немутек Кристоф Арпат. Сондықтан минус 3.22 ұпай болады етті. Сонда 21.78 ұпай болады. Әзірге 35 ұпай бұл спортшының еншісінде. Өте тамаша көрсеткіш. Енді Айкөз Ералқанға кезек келді. Айкөз Ералқан біздің үмітіміз деп отырмыз. Жаңа бірінші мүмкіндікті мүлт жіберген кезде жарайды дедік. Екіншісін аса бір қатты кешіре қоймаймыз енді ағайын. Өйткені үкілеген үмітіміз осы. Алтынның алқа тағынама деп отырмыз.
елу ұпай деншісіне жасса деген тілек қосып отырмыз ағай. Көрейік. Міне, қолаға тигізді. Күмісші. Әй, әттеген ай, күмістің тура жанынан жанап өтті. Алтынға тигізші айналайын, палуан жоқ. Алтынға да жақын. Ай, көз ералқан. 0.70 ұпай қосылады бұл жігітке уақытына байланысты. Сөйтіп, әзірге 5.70 ұпайды еншілейді. Ұпай жоқ, алтын. Әдеттегі ұпай жоқ. 5 ұпайды еншілейді. Өте керемет. Түркістан облысының өкілі Дани Ахметбаевтың шәкірттері. Сол кісінің қанатының астынан шыққан жігіттер деп айттық қой. Айкөз Ералқан мен Айтбек Сарыбай. Айтбек Сарыбай әзірге осы жарыс жолында 112 ұпаймен 3-ші орында тұр ғой деймін шамасы. Жарыстың қатысушы Яковыс Барент Яковыс. Яков Барент Яковыс. Сонымен көрейік. Ай, әттеген ай. Тағы да қиыс кетті. Ой, алтынға да жетпей қалды. Бірінші мүмкіндігінде қола мен күмісті дәл көздеген еді бұл кісі. Қазір екінші мүмкіндігінде мүлт кетіп отыр баршасынан. Жарыстың аяқталуына көп қалған жоқ. Енді тағы бір мүмкіндік. Төрт спортшының одан кейін тағы да бір шауып өтеді. Одан кейін біз жарыс жеңімпаздарын анықтаймыз өздеріңізбен бірге. Давадорч Начимбаву. Бұған дейін өнер көрсеткен Эрдене Эрденесфут осы жарыста 26.2 ұпай жинаған. Бұл Эрдененің жолдасы Давадорч. Әзірге сол Эрдененің үмітін ақтамай жатыр. Екінші мүмкіндікті де мүлт жіберді. Біріншісінде де 0 ұпай болған, екіншісінде де 0 ұпай. Енді үшіншісінен үміт күтеді. Үмітсіз шайтан ғана дейді қазақ ағайын. Әлия Камалова, Әлия Камаловадан бізде үміт күтеміз. Тым болмағанда бір жамбыны көздесе екен дейміз. Өзіміздің жерімізді, өзіміздің елімізді өтіп жатқаннан кейін жұртқа үлгі болса екен деген тілегіміз бар. Тым болмағанда осы қазақ стилінен басым болса деп арман етеміз ғой. Сізбен біздегі мәрт көңіл соны ғана көздейді. Әлия Камалова Алматының өкілі енді ғана жамбатуға оң жамбасын беріп келеді. Арызымыз Айтбек Сарыбай біраз көмектескен екен. Әлия Камалова жарыс жолына түсті. Әлия мінгенде осы атта қиқаң сала жөнеледі екен. Мінекей олардың кішкене қиыс кетті. Күміске де тимейтінін сізбен біз сезіп отырған сияқтымыз. Алтыннан да ол алыс та ұсты. Әлия Камалова 0 ұпай. Енді кезек Елдос Бадашпта. Елдос Бадашп жаңа 26 ұпай деншілік біткен. Енді үлкен мүмкіндік бар. Тағы да бір түйі сұрасаң бие береді дейтін қалып қыз ғой, сондықтан 30 ұпай еншілесе ғой шіркін. Бір жамбының жібін үзіп еселеп кетсе ұпайсан арманымыз болмаушы еді. Елдос Бадашып мықтылығын көрсетсе көрейік енді. Тілеуін тілеп тақымды қысып отырыңыздар ардақты ағайын. Елдос Бадашып Қазақстан Республикасының чемпионы, халықаралық бірнеше жарыстарда топ жарып жүрген азамат, жаңғаны күміс пен алтынды көздеген еді. Жарайды, қолаға тигізбей ақ қойсын дейміз, сол күміс пен алтыннан
Біраз демейміз бар. Ай, әт деген ай, күмісінді жанына дөте шықты. Алтыншы. Ай, екінші мүмкіндікті мүлтші беріп алдық. Сан соғамызда қаламыз. Әттеңнен басқа айтар жоқ. Әйтпесе, Елдош Бадашып жақсақ келе жатыр еді осы қазақ стилінде. 26 ұпай дейін шығады. Ұпай жоқ, күміс. Ұпай жоқ, алтын жамба. Ұпай жоқ, Елдос Бадашып, Қазақстан. Келесі кезек Нұрсұлтан Көлбаевта. Нұрсұлтан Көлбаев. Қырғызға құрғыл қайдам екен. Көрек. Қысқасы, Михай Кузьмиге бүгін жететін ешкім болмайтын сияқты ғой. Үмітіміз ақырында бүзіліп келе жатыр. Қазақстан жолына шығатын, яғни Д тобындағы екінші кезеңді аяқтайтын Қырғызстан Нұрсұлтан Көлбаев. Нұрсұлтан Көлбаев. Көлбаев Нұрсұлтан. Қырғыз елінің өкілі. Мінекей оғын алды. Адырнаны керіп тұрып қоланы көздеген, бірақ болмады. Күміске жақындады, онда дағы ескетті алтыншы. Әй, тамаша, алтынға дәтті кезді. Өзде алтынды көздеп келе жатқан жігіт екен бұл. 13.169 секундта өтті, яғни плюс 15 ұпайға 2.131, яғни 17.131 ұпайда дәл осы Нұрсұлтан Көлбаев еншілеп отыр. Мәз өзі шіркін. Екезі ұйық құлағына жетіпті. Нұрсұлтан Көлбаев 17.131 ұпайда өз еншісіне жазды. Жарайсың. Енді соңғы мүмкіндік. Соңғы рет бар күшін жинайды. Демін алады. Ішінен жақсылап бір дұғасын тілейді де жарыс жолына шығады. Немоти Кристоф Арпат бұған дейін алтынды бір рет, алтынды екі рет, күмісті бір рет көздеген мерген. Мінекей екінші оғы қоладан тағыдан бүлт кетті. Үшінші мінекей күміске тура тигенін көрдіңіздер. Өте тамаша, бір оққа алып қалды. Алтынға тиетін екінші оқ шет жоқ. Бірақ 21.19 секундта жарыс жолын аяқтады. Яғни 10 ұпайдан аламыз 5.19 ұпайды, сонда 4.81 ұпайдың осы үшінші мүмкіндігінде Немоти Кристоф Арпаттың еншісіне жазып береміз де. Бас аяғы осы қазақ стиліндегі ең көп ұпай жинайтын осы болады ғой деймін. Негізі уақытын жақсы өткенде бас аяғы бұл жігіт 50 ұпай жинайтын. Бірақ 10 ұпайын сол уақытқа беріп қой. Нәтижесінде 40.196. Енді Немоти Кристоф Арпаттың бас аяғы жинаған ұпайы 106.169 болды. Айкөз Ералхан 30 ұпайды бір ақ алшы. Әкесін танытып тұрып жатыр шағай. Мінекей Айкөз Ералхан қолаға жақындады. Тамаша, қолаға тигізді. Күмістен де мүлт кеткен жоқ, енді алтын қалды. Жалғыз спортшы боласың тигізген. Ой, тамаша! Не деген шеберлі, қадірлі телекөрермен. Үшеуіне бірдей тигізді. Және тура 15 секундта жарыс жолын шауып өтті. 5, 10, 15, 30 ұпай, қадірлі телекөрермен. Оған тағы да 1 ұпайды қосыңыз. 31 ұпай. Өте керемет. Үшеуіне де тигізген осы күнге дейін. Жамбатудың осы тарихындағы үшеуіне қатар осында үлкен жарыста тигізген жалғыз спортшы әзірге Айкөз Ералхан болды. Жалпы саны 36.170. Айкөз Ералхан енді азиялық стиль, түркі стилі, қазақ стилі бойынша қадірлі телекөрермен 145.137 ұпаймен екінші орынға шықты. Тиісінше Абзал Толыбеков жаңадан бері екінші орында тұрды. Жамбыл облысының өкілі автомат түрде үшінші орында түсті де.
екінші орынға осы Айкөз Ералқан шығып отыр. Мінекей африкалық азаматтың енді өнерін тамашалайық. Бұған дейін бірінші мүмкіндігінде қола мен күміске тигізген еді. Бұл жолы қоладан да күмістен де қағылды. Алтынға тисе екен, ай, алтынның да сәл жаңа өтіп кетті жанынан. Нөл ұпай. Үшінші кезеңінде десек те ұпай саны бар бұған дейін жинаған. Ол 16.95. Енді Якобстың бар ұпай саны оңтүстік африкалық өкілдің осы жарыстағы 107.54 ұпай. 107.54. 100-ден асты дегенмен әзірге ешқандай да жүлдеге ілініп қойылмады. Сонымен әзірге қадірлі телекөрермен бірінші орында Михай Кузьмин тұр, екінші орында Айкөз Ералқан тұр, үшінші орында Абзал Тұлыбеков тұр, төртінші орында Эрдене Эрденесвуд тұр монғолиялық, бесінші орында Алкан Ибрахим Алперен тұр. Түркиялық азамат. Енді бесеуін неге санады қойткені, бес адамға бәйгі беріледі осы жарысына. Мінекей. Давадорш Начимбаву. Көрейік. Қолаға сәл ғана жанак білген, бірақ демей қалды. Күміске де солай. Алтыннан айдалаға кетті. Давадорч бұл қазақ стилінде ешқандай да ұпай алған жоқ. Қоржыны бос қалды. Ал екі кезеңнің қорытындысы бойынша бұл Давадорч Начимбаву 69.173 ұпайды еншілеген екен. Е, қолаға тигендей болыпты. Бірақ төрешілер дұрыс есептемеген көрінді, яғни ережені бұзып өнер көрсеткен болуы тиіс. Камалова Алия. Шіркінай. Тым болмағанда біреуіне тигісе екен деп едік. Тоқтап асықпай атсай. Жоқ, ат тоқтап қалды ма әлде? Е, бұл жерде қорамсағы құлақ болған екен. Қорамсағы құлаған. Қорамсау құлағаннан кейін қайда көтеруге мүмкіндік беріп жатыр. Түріктер өздерін көріп, жүздерін көріп қуанып қалды. Бұлардың ішінде біреуі, яғни сол жағында отырған азамат, түркиялық Алкан Ибрахим жүлдеге дәмелі, әзірге 5-ші орында тұр. Осы қалған Алия, Елдос, Нұрсұлтан Көлбаев дегендер бұзып бітпесе болды. Сонымен Алия Камалова қорамсағын қайда беліне байлады да жарыс жолына шығады. Аты да әптен әуреге салды ғой. Нұрлан Дудай сүйрек біл жатыр. Ақтөбенің аударыспақтан жаттықтырушысы Жамбатудан төреші міне. Әлия бастады. Бірінші жебесін алды қолына. Әй, тамаша! Қолаға бір тигізді ау. Болды, қалған атпай-ақ қой сен, Әлия жан. Осы да жетеді. Арамыздағы Ерке Тотай осы Әлия қыз ғой енді. Осы Жамбату болды. Тамаша, жарайсың. Әлия Камалова. Бір қолаға тигізді. 16.76. Әлия Камалова 33.89 ұпайды еншілепті. Жарайсың. Әлияға дәл осылай стимул бере берсек, қанаттандыра берсек, шаптандыра берсек, әлі талай-талай белестерді бағындыратты. Жас қой. Жалындап тұр. Өркенің үстін деген тілек қосамыз. Басқа айтарымыз жоқ. Сонымен Елдос Бадашыпта ендігі соңғы үміт. Әзірге 100 ұпай. Бас аяқ Елдос Бадашыпта. Қазір 30 ұпайды бірден алып кетсе осы жерде. 130 ұпаймен 4-ші орынға кеп тұрақтап қаламыз.
Елдос Бадашев қалай болады екен? Ай, төртінші орын. Устан кетті ау. Көзден де бұл-бұл шыққан секілді. Ия, бесінші орында жоқ. Елдос Бадашев. Бірінші мүмкіндігінде 10-15 деп күміс пен алтынды бірден тигізіп бәрімізді қуантық қойғанады. Екінші мен үшінші мүмкіндігінде мүлт кетті. Бас аяғы 26 ұпайдан шығады. Сонымен үш кезең Азия стилі, түркі стилі, қазақ стилі бойынша Елдос Бадашевтің еншілеген ұпай саны 100.59 ұпай. Бұл әзірге ешқандай жүлдеге кірмейді, үздік ондықты түйіндеп кесесіне. Ендігі кезек Көлбаев Нұрсұлтанда. Көлбаев Нұрсұлтанның еншісінде қазір 95 ұпай бар. 96 ұпай. Егер 30 ұпай алатын болса, 4-ші орынға кіріп кетуге мүмкіндік болады. 5-ші орынды лайықты алады деген секілді. Көрейік, Нұрсұлтан Көлбаев. Бүкіл қырғыздың үміті осы Нұрсұлтан Көлбаев тұр қазір. Топай көк жарыс жолында түсті. Мінекей 4-ші орын көзден болды ұшты. 5-ші орынға да қош болдыңыз. Үздік ондыққа кірдік бірақ. Өте тамаша, алтынға тиді. Бұл жігіт осының алдындағы мүмкіндігінде де алтынды көздеген. Тек алтын жан білу керек бұл жігіт. Өте тамаша. Күміс пен қоланың көлемі үлкенде болды. Сондықтан алтынға көздеп отыр. Екі рет алтынды көздеген қырғызстандық Нұрсұлтан Көлбаев. 18.105 ұпай алды. Себебі 3.105 ұпай уақыт көрсеткіші бойынша жазылған. Сонымен жарыс аяқталды қадірлі телекөрме. 36.136. Нұрсұлтан Көлбаев 9-ші орында 111.108 ұпайда еншіледі. Осылайша қадірлі телекөрермен жамбы атудан халықаралық алтын жебе турнирі өз мәресіне жетті. Сонымен қазақ стилі бойынша бірінші орында Михай Кузьмин бас аяғы 169.155 ұпаймен жалпы алтын жебе турнирінің бірінші орны еленіп отыр. Екінші орында Ералхан Айкөз 145 ұпай, үшінші орында тұрған Абзал Тұлыбеков, төртінші орында 125 ұпай жинаған моңғолиялық Эрдене Эрденесфут және бесінші орында түркиялық Алкан Ибрахим Алперен. Осы 5 азаматқа дәл осы марапаттау салтанатында жүлде табыс етіледі. Және әрбір стиль бойынша өздерінің жетістіктеріне жеткен айта кеткеніміз. Сонымен Абзал Тұлыбек марапатталды. Үшінші орын алған 700 мың теңге ақшалай сый берілді. Одан қала берді қазір Айкөз Ералхан екінші орын алған 145 ұпаймен 1 миллион теңге ақша берді. Сонымен Михай Кузьмин 2 дүркін алтын жебе халықаралық турнирінің жеңімпазы. Мойнына тағылған медальдің салмағынан бас төмен қарап салбырап тұр қазір Михай Кузьмин. Өте тамаша. Азия стилінде бұл спортшы екінші орын алды, түрік стилінде бірінші орын алды, қазақ стилінде бірінші орын алды. Осылайша бұл турнирдің жеңімпазы атанып отыр. Сонымен бірінші орын Михай Кузьмин Румыния, екінші орын Ералхан Айкөз Қазақстан, үшінші орын Абзал Тұлыбеков Қазақстан. Өте тамаша, қадірлі телекөрермен, назарларыңызға үлкен рахмет. Алтын жебе деп аталған жамбы атудан халықаралық турнир осылайша өз мәресіне жетті. Бастысы ат тұяғынан қалған жоқ, бала құламады. Осы қазақтың жеңісі осы ағайын. Ұлттық спортымыз әрқашан биікте желбірей берсін. Қазақтың көк туы көк аспанымызда мәңгілік шалықтасын деген тілек қостық. Жеңісті күндерде жолыққанша ағайын, амандықта, саулықта жүздесейік.